Қазақстан құрамасы Сеулде шорт-тректен өткен әлем кубогының 4-ші кезеңін сәтті аяқтады. Спортшыларымыз олимпиаданың 10 шақты лицензиясын олжалады. Нақты саны келесі аптада белгілі болады. Жарыстың барысы жайлы Владислав Цойдың бейнематериалында. Әдеттігідей шорт-тректен әлем біріншілігі Қазақстан құрамасының қатысуымен өтті. Ұлттық құрама сапындағы Нұрберген Жұмағазиев, Денис Никиша, Абзал Ажғалиев және Еркебұлан Шамхановтан тұратын команда әлемнің үздік ондығына кіреді. 5000 метрге жүгіру эстафетасында басты қарсыластар қатарында Оңтүстік Корея, АКШ, Нидерланды және Ресей құрамалары болды. Бұл жолы отандастарымыз осы 4 командаға есе жіберіп 5-ші орынды місе тұтты. Были трудности. Қиыншылықтар болды. Команда капитаны Нұрберген Жұмағази бір апта бұрын жарақат алған. Десекте ол мұз айдынына шығып, соңына дейін жеңіс үшін күресті. Әйелдер арасында ең жақсы нәтижені Анастасия Крестова көрсетті. Ол 1500 метрге созылған эстафетада жартылай финалға шықты. Спортшының айтуынша, бұрын үздік уақыт тек 500 метрлік спринтте ғана болатын. Сол себепті де бұл дистанциядағы көрсеткішінің жақсы болуы өз ішінде тосын сый болды. Чуть-чуть не доработала, скорее всего. Қателіктер болған сияқты. Маған сенім жетпеді деп ойлаймын. Өйткен әлем біріншілігінде алғаш рет жартылай финалға шықтым. Бұл тамаша тәжірибе. Сезімімді сөзбен айтып жеткізе алмаймын. Таңғы самал еліндегі әлем кубогының 4-ші кезеңі ұлттық құрамаға 10 септігін тигізуі тиіс. Себебі тура осы елде келер жылы Пхенчан қаласында қысқы олимпиада ойындары өтеді. Үлкен додаға дайындықты алдағы уақытта қыздар құрамасы осы елде өткізетін болса, ерлер командасы Нидерландыда жаттығады. Владислав Цой, Лисан Хён, хабар 24, Оңтүстік Корея.